Жаңғақ суының пайдалары. Жаңғақ суы әрі арықтауға, әрі денсаулықты нығайту үшін де пайдалы болып табылады. Америкалық денсаулық сақтау бағдарламасында жаңғақтың құрамындағы омега-3 майының арықтаумен қоса мидың жұмыс істеуіне пайдалы екені мәлімденген. Жаңғақтың құрамында денедегі артық майлардың еруін қамтамасыз ететін протеин негіздері барын айтқан мамандар қарапайым және қолжетімді мына әдісті қолдануға кеңес береді. Жаңғақ суын былай дайындайды: кешке жатар алдында бір стакан суға бір дана шағылған жаңғақты бөлшектеп салып, таңға дейін қалдыру керек. Ертеңгісін аш қарынға осы суды ішіп, жаңғақ дәндерін жеу керек. Жаңғақ суының басқа да пайдаларына келетін болсақ, ағзаны іш қатудан тазалайды. Іш қатуы, жүрмеуі, келеңсіздігі бар адамдар осы әдісті қолданса болады. Сонымен қатар суға 2 дана кепкен өрік қосса, әсері жақсы болады. Омега-3 майлары мен жүйке жүйесін қорғайды. Бауырды жақсартып, гормондарды реттейді. Шаш және тырнақ саулығы үшін де пайдасы өте зор. Жаңғақ өте пайдалы азық түрі және де калориясы үлкен. Сондықтан жаңғақты шамадан көп артық тұтынуға да болмайды. Сіз осы әдісті дайындап көрдіңіз бе? Төменде жаза кетіңіз.